Ассамблеяның кезекті сессиясы жылдағыдай концертке ұласты. Бұл жолы салтанатты шараның көркін төрткіл дүниеге таныла бастаған жасталантымыз Димаш Құдайберген ашты. Сондай-ақ концертте Станиславский және Немирович Данченко атындағы Мәскеу музыкалық театрының солисі жерлесіміз Станислав Ли ән шырқады. Айта кетерлігі, Станислав осыдан 20 жыл бұрын өзімен қатарлас жас өнерпаздармен бірге елбасымен суретке түскен еді. Бүгінде оған президент пен дүйім жұрттың алдында Россинидің «Севиль шаштаразы» операсынан «Фигара» ариясын орындау бұйырды. Жалпы Қазақстан халқы ассамблеясының 26-шы сессиясына арналған концертте түрлі ұлт пен ұлыс өкілдері өнер көрсетті. Әртүрлі ұлт өкілдерін бір арнаға ауысқан бұл шара еліміздің бірлігі, берекелі, тірлігі мерекелі екенін тағы бір мәрте дәлелдей түскендей. Сол, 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 сол